Assalamu alaikum, betkeyine bereke, kuşağına kut konğan kazak eli. Қайырлы таң баршаңызға бақ тіледік, қабыл болсын лайық ақ тілегім. Жұма күні қуанышқа толы болып, қызықты өтсін демалыс күні. Қайырлы таң құрметті көрермен, Жетісу арнасы таң жарық бағдарламасы тікелей эфирде өз жұмысын бастайды. Сіздермен бірге мен Дамир Нұрмұхамед және әріптесім Гүзел Серікқызы. Ардақты ағайын, бүгін сіздерге дайындаған қызық өте көп, сүбелі сұхбат, танымды дерек ұсынуға дайынбыз. Олай болса, кезек аңдатпада, аңдатпадан кейін көң үй қашар болсын деген ізгі тілекпен әсем әуенді қабыл алыңыздар. Бүгінгі бағдарламадан көретіндеріңіз. Елімізде 10 тамыз Абай күні. Алматы облысында алғаш рет әкім кубогына арналған республикалық жайдарма ойындары өтті. Есте сақтау қабілетін қалай жақсартуға болады? Мерейлі отбасы конкурсының облыстық деңгейдегі жеңімпазы Қайрановтар әулеті. Қызықты дерек, танымдық сюжет, таңғы жаттығу, сүбелі сұхбат алдағы уақытта. Будапештте өтетін әлем чемпионатына қатысатын жеңіл атлетикадан Қазақстан құрамы бекітілді. Өте дұрыс айтасың Гүзел, таңғы жаттығу жасап менде бір серігіп қалдым. Енді сол бір құраманың құрамын бірге білсек, енді Қазақстан құрамынан қатысатын қатысушылар өте көп. Соның ішінде команда құрамында Керолайн Чепкоч, Кипкури 5000 және 10000 метрге жүгіру, Дейзи Джепкеми 3000 метр мен кедергіден жүгіру, Михаил Литвин 400 метр, Надежда Дубовская биіктікке секіру, Кристина Овчинникова биіктікке секіру, Елизавета Матвеева биіктікке секіру және осы құрамның ішінде Жанна Мамажанова марафон және Галина Якушева жарыспен жүгіру 35 шақырым және Дэвид Ефромов 110 метрге кедергілермен жүріп өтпек. Әлем чемпионаты 19 мен 27 тамыз аралығында өтеді. Оған 200-ден астам, 2000-ға жуық спортшы қатысады. Спорт жаңалықтармен хабардар болсақ, бізде келесі таңғы жаттығу айдары. Қайырлы таң құрметті көрермен, бүгін сіздермен таңғы жаттығу жасайтын мен Гүлжан Әлдекен. Олай болса жаттығуымызды бастаймыз. Ең алдымен екі қолымызды белімізге қоямыз, аяғымыз иық деңгейінде. Басымызды оңға қарай 2 рет, солға қарай 2 рет иеміз. 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 Келесі жаттығымызда басымызға арналады. Басымызды алға 2 рет, артқа 2 рет айналдырамыз. 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 Келесі жаттығымыз иығымызға арналады. Екі қолымызды иығымызға қойып, алдыға 2 рет, артқа 2 рет айналдырамыз. 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 Келесі жаттығымыз белімізге арналады. Екі қолымыз белде, оңға 2 рет, солға 2 рет иілеміз. 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 Келесі жаттығымыз қолымызға арналады. Қолымызды алдыға созамыз және қайшылаймыз. 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 Келесі жаттығымыз тіземізге арналады. Екі қолымызды тіземізге қойып, ішке және сыртқа айналдырамыз. 1 2 3 4 1 2 3
Bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört. Kolumuzda biriktire oturup aynaldıramız, al ayağımızda alma kezek ışın köterip, ayağımızı da kıymıldatamız. Bir, iki, üç, dört, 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 bir, iki, üç, dört. Kürmet körülmen, osmen bizim dağın jattığımız ayaqtaldı. Aman, sau bolınızlar. Güzel, jalpı tanga asqa kanşalıkta kömül bölesin? Мен негизи таңертең тургандан кийин суу ишемин. А негизи пайдалы деп айтады таңертең тургандан кийин, а бир 10-15 минуттан жылы кайнаган суу ишемин. Я гүзөл өтө дурус айтасың. Онун үстүнө менин эстүүмүшө сууга лимон кошуп ичсе типти адам өмүрүнө пайдасы зор. Тагы бир пайдалы акпарат менен бөлүсө кетейин. Жалпы адам ден соолугуна бас ауырганда кулпунай жеген дурус экен. Себеби кулпунайдын курамында аспирин дарысына окусас коспо бар экен. Сонун катар ал жүрөк ауруунун көбүнө ем болуп келеди жана бир кызыгы кулпунай алемде эң көп таралган жемиш экен. Онун типти тек гана кызгылт эмес, ак түсү да бардыгын. Olay bolsa körülmen tangı jattıguumuzdu jasap aldık. Endi kelesi kezekti tangı asqa bersek. Bugün as bolsun aydarımızda tatlı kulpunaydı jasaymız. Ekranğa jaqınıraq jaygasıñızdar. Qayırlı taŋ körermendir. Biz bugün tatlı kulpunay jäne banan jasauğa kirisemiz. Осы бізге татты құлпынай жасау үшін бізге керекті ең бірінші құлпынай, банан, және де осы бізде темперированный шоколадтар. Ал енді бірінші бастамас бұрын біз ең бірінші өзіміздің перчаткамызды киеміз. Мен өзім бір қолда перчатка, бір қолда кимеймін, өйткені өзіме кішкене жеңілдеп сөйтіп жұмыс істеу. Ең бірінші бастамас бұрын біз бірінші құлпынайларымызды тазартып жуып аламыз. Керекті мөлшерде санап аламыз. Майды үстіп дайындаймыз. Енді су құйып жуып аламыз. Біздің аппараттың бір ерекшелігі құлпынайды жуып біткеннен кейін үстіп тағы да екінші рет сусыз енді айналдырғаннан кейін біздің құлпынайларымыз құрғақ болып шығады. Енді істеп біз сүлгімізді дайындалып аламыз. Сүлгінің үстіне құлпынайларымды қоям. Ретімен. Енді мұны алып тастасақ болады, керегі жоқ. Ал енді бастамас бұрын бізге тағы да керекті бір ең керекті затымыз ол бізде қазір мында түш қоғыш. Орысша айтқанда зубочистка. Ол зубочистка неге керек деп сұрасаңыз, біз құлпынайларды аламыз да, құлпынайларға үстіп тығып дайындаймыз. Енді құлпынайларды үстіп дайындап алғаннан кейін шоколадымызды аламыз. Бұл шоколадымыз біздің темперированный болу керек. Әрқашанда темперированный деген шоколад дегеніміз ол құлпынай тәттіде ең керектісі бізге дұрыс температура. Дұрыс температураны, шоколадтың температурасын білу үшін біз оны темперировать болғаннан кейін үстіп өлшеп аламыз пирометрмен. Бұл бізде ең қажетті құрал жабдық ол лазерный пирометр. 40-50 градусқа дейін шоколадтарымызды ерітіп, енді мен тексеріп отырым, 27 градус, 27 градус болғаннан кейін құлпынайларды жасаймыз. Бізге осында пергаментный
kağız gerek. Kupınaylardı şokoladka malğandan kiyin salamız kağızın üstüne. Ütkeni kağızın üstüne salsa kupınayın astı jabıspay jaksı şıgadı. Ak şokoladtan bastay. Üstüp şokoladka batırganda sabahtarın zubacıskağı tüşü kılıskı üstüp köterip alıp sonuna deyin malıyımız. Malğandan kiyin üstüp keregime şokoladtar kışkin üstüp silkesek keregime şokoladtar özü tüsedi. Мен мында қазір 15 құлпынай алдым. 15 құлпынайдың жартысын ақ, а жартысын қоңыр түсті болып жасайық. Міне біздің құлпынайлар дайын. Былай қарап отырсаңыздар, Kupanaylarımız şokoladka malınğan. Al endi biz osı kupanaylardı azırlayık ya. Ademlik ütkeni bizden en bastı bu jerde maqsatımız dämdi jäne de ademi kupanay jasau. Osı bizge endi ärleu üşin osına bizge neşe türlü pasıpkalar kerek. Pasıpkalar degenimiz ol neşe türlü däm beret, äsemdik beret. Және де әдемі бұсы өзінде жегенде дәмдірек болады. Тек қана табиғи пасыпкаларды қолданамыз. Мысал, бұл жерде бізде қызыл түсті сублимированный малина. Натуральный орех, вафля, кокос. А мына жерде бізде дрожжевой уже осындай моншақтар сияқты дәм беретін. Шоколадтың түрлері бар. Және де мына жерде бізде сушеная роза, натуральный. Өзгеше бір дәм береді. Мен көрсеттім. Және де сублимированный құлпынай. Құлпынайдың кептірілген, сублимированный деген сөз ол кептірілген жеміс. Сублимированный малина. Ал енді бірде жасама, бәрін әртүрлі безендірсек, әртүрлі вкус болады, әртүрлі әсемдік береді. Бір ақ шоколадқа және де бір қара шоколадқа. Осы жетеді. Енді сублимированный малинаны қосайық кішкене әсемдікке. Және де осындай жылтыр қоңыр түсті дрожжемізді қосайық. Әдемі зат жесең де өзің көңілің бір тоқ болатындай өзімізге әдемі алып жасайық. Әзірлеп енді біттік. Енді біз оны қазір холодильникқа 1 минутқа қатуға қояйық. Енді қазір бізде жаз болғаннан кейін күн өте ыстық. 38-39 градуста. Енді осыны холодильникқа қояйық. Құлпынайларымыз да дайын болды. Құлпынайларымызды әрі қарай екінші таппен әзірлейік. Мен көріңіздер ма? Пергаментный қағаздан алғанда жеңіл алынады. Енді біз зор сызамыз құлпынайымызға. Мен ең бірінші осы зор салғанда қисық-қисық болып шығатын. Көрсеңіздер, дайын алатында бір дәптерге қағазға қаламды алып, өзім қаламды алып сөйтіп сызып үйреніп алған бірінші. Сөйтіп сіздерде ең бірінші қолыңызды жаттықтыру үшін қағазға узор салып үйреніп алсаңыздар болады. Құлпынайға келгенде сонда қиын болмай, сразу сөйтіп узор жасап кетесіздер. Ал енді біздің құлпынайларымыз дайын, енді құтылерімізді қорапшаға салайық. Енді сөйтіп тешеу қағазымызды мұжып, мұшсаңыздар олар әдемірек көрінеді. Енді коробкаға саламыз әсемдеп. Енді ақынап клубникаларымызды жан-жағына салайық. Біз құлпынайларды, кішкентай құлпынайларды аламыз да бөлеміз.
ortası işte adem ретінде салайық, декор ретінде. Барлықтарыңызға рахмет, ас болсын. Қымбатты көрермен, экранға жақын жайғасуларыңызды сұраймыз, себебі бізде кезек күн сауалда. Бүгінгі күннің күн сауалы аты теріс немесе ат теріс дегеніміз қандай дәстүр? Сұрақтың жауабын білсеңіздер, бізге хабарласыңыздар. Байланыс номеріміз 40-17-57, ал қаламыздың коды 8-72-82. Хабарласу мүмкін болмай жатқан жағдайда экранның төменгі жағында көрсетілген WhatsApp, Instagram әлеуметтік желісіне хат жолдасаңыздар болады. Қымбатты көрермен, бүгінгі біздің күн сауалымыз аты теріс дегеніміз қандай дәстүр? Сұрақтың жауабын білсеңіздер, бізге хабарласыңыздар. 8-40-17-57. Бізге осы ретте хабарласқан көрерменіміз бар екен. Байланысқа қоссақ. Ассалаумағалейкум, құрметті телекөрермендер. Қайырлы таң. Әл-Құлшари. Қайырлы таң, ата, көңіл күйіңіз қалай? Көңіл күй қал жағдай, денсаулық, ауа райы. 106-8. Тамаша. Бүгінгі күн сауалын жауап. Енді бұл күн сауалы мен өзімше жауап беріп көрейін. Аты теріс, ат теріс деген сөз. Бір жек көретін адамды теріс қаратып, атқа мінгізіп, ауылдан елден қуат осыны аты теріс, ат теріс деп атайды. Рахмет ата, жауабыңыз қабылданды. Эфирдің соңына дейін бізбен бірге болыңыз. Нақты әрі дұрыс жауабын білетін боламыз. Келесі кезекті таңғы ақпаратқа берсек, Дамир. Құрметті көрермен, таңғы жаңалықтардан хабардар болыңыздар. Президент Қасым-Жомарт Тоқаев Абай күніне орай Twitter парақшасында құттықтау жариялады. Баршаңызды Абай күнімен құттықтаймын. Хакім Абай ұлт руханиятын дамытуға өлшеусіз үлес қосқан кемеңгер. Ұлағатты ұрпақ тәрбиелеу ісінде Абай өсиетінің маңызы зор. Адал азамат ұғымы ұл ақынның толық адам тұжырымынан бастау алады. Біз Абай мұрасын насихаттауды жалғастыра береміз, деп жазды мемлекет басшысы. Ақжолтай хабар. Енді отандық телесериалдар өндірісінің көлемі ұлғайтылып, олардың шетелге тарату жұмысы да қарқын алады. Бұл жөнінде президент қабылдауында болған ақпарат және қоғамдық даму министрі Дархан Қадырәлі баяндады. Тағы ведомство жетекшісі мемлекет басшысына министрліктік ақпарат, қоғамдық даму, дін және қатынастар, азаматтық сектор, сондай-ақ жастар және отбасы саясатын жүзеге асыру бағытында атқарылып жатқан жұмыстары жөнінде айтып берді. Дархан Қыдырәлі халықтың медиа сауаттылығын арттыру, азаматтық қоғаммен өзара қарым-қатынасты жолдауында айрықша мән беріп отырғанын жеткізді. Кездесу барысында президент Қасым-Жомарт Тоқаев министрлік азаматтық қоғам институттарымен барлық деңгейдегі байланысты күшейтіп, әр саладағы өзекті мәселелерді қоғаммен кең көлемде талқылауға ашық болу қажет екенін атап айтты. Тағы жастар саясат қатысты бағдарламада тиімді жүзеге асыруды, діни бірлестіктер мен қарым-қатынасты бағытын айрықша назарда ұстауды тапсырды. Ұлттық мұражай қоржыны тағы бір дүниемен толықты. Хакім Абай шай ішкен самаурын ұлттық музейге тапсырылды. Ақын семейге ат басын тіреген сайын жергілікті кәсіпкер Бекбай Байысовтың үйіне тоқтаған. Шәкәрімде бірнеше мәрте бұл үйде болған. Ертістің жағасында орналасқан ғимарат кейін көпір салынғанда сүрілген. Сол кезде жергілікті коллекционер Айтқали Қыстаубаев үй ауласынан самаурын тауып алыпты. Құнды жәдігерді реставрациядан өткізіп, 30 жыл бойы сақтаған. Музей баспасөз қызметінің мәліметіне сүйенсек, самаурын 1893 жылы Тулада шыққан. Оны бүгінде өмірден өткен коллекционердің ұлы музейге тапсыруды ұйғарыпты. Қазақстан қоржынына тағы да бір алтын. Канаданың Монреал қаласында теннистен 1000 санаттағы турнир өтіп жатыр. Қазақстандық Елена Рыбакина алғашқы қарсыласын сенімді ұтты. Ол Америкадағы Дженнифер Бредменді халыққа болатын. Кездесу 2 күнге созылды. Қорытынды есеп 6-7, 7-6, 6-3. Айта кетейік, Елена Рыбакина ең соңғы рет Ұлыбританиядағы ашық чемпионатта өнер көрсеткен болатын. Монреал қаласында жарыс 14 тамызға дейін жалғасады. Сүйінші, қазақстандықтар тағы да топ жарды.
Күні кеше Минск қаласында ТМД елдерінің ойындары басталды. Жарыстың кезекті күні нысана көздеу бәсекелері өтті. Әсіресе шағын калибрлі винтовкадан 3 позиция ату бойынша командалықсында ұлттық құрама сәтті өнер көрсетті. Ел намысын Әлия Аушамова, Амина Амантаева және Лилия Гилева үштігі қорғаған. Жарыс қорытындысы бойынша қола жүлдегер атанды. Артынша дәл осындай жетістікке Қазақстанның ерлер құрамасы да қол жеткізді. Олар тапаншамен 25 метрдегі нысананы көздеуде үздік үштікті түйіндеді. Ұлттық құрама сатында Кирилл Феткин, Ярослав Махнев және Кирилл Цуканов болды. Осының арқасында Қазақстан жалпы командалық есепте 6-шы орынға тұрақтады. Жастарға мүмкіндік. Талдықорғанда бір күнде 20 шақты жас тұрақты жұмысқа қабылданды. Халықаралық жастар күніне орай қаладағы жастар саябағында еңбек жәрмеңкесі ұйымдастырылды. Оған 20 мекеменің өкілі қатысып, ақпарат технологиялар менеджері, аспаз, даяшы, қоғам қызметшісі, сатушы, мұғалім және психолог сынды жүзеге жуық жұмыс орындары ұсынылды. Ал мемлекеттік мекеме қызметкерлері келушілерге дипломмен ауылға жастар тәжірибесі, ұрпақтар келісім шарты балалар жайлы кеңес берді. Еңбек мемлекеттік бағдарламасы аясында оқыту және кәсіп ашу тетіктерін де түсіндірді. Осылайша жұмыс іздеген жастар мекемелерінің табалдырығын тоздырмай-ақ бір орталықта мол мағлұмат алды. Бүгінгі ақпараттар легі осындай болды. Елімізде жақсы жаңалықтар көп болсын. Қымбатты көрермен, бүгінгі күннің күн сауалы ат теріс немесе аты теріс деген қандай дәстүр? Дәл осы тұста біздің студияға хабарласқан қонағымыз бар екен. Байланысқа қосық. Қайырлы таң, таңдарып бағдарламасы. Қайырлы таң. Бағдарламаның жұма күнгі түзгін ұстаушы балаларым. Жұма күндеріңіз мүбәрәк болсын айналайын. Өткен Қазақстан халқына иісі мұсылман еліне тыныштық, бейбітшілік, осындай мәдениетті өскенді, өркенді жастарды жеткізіп, осы қызмет етуге тілектестігімді білдіріп отырып, бүгінгі күн сауалына жауап берейін. Ат теріс деген қандай дәстүр дейсіздер? Ат теріс деген қазақтың ескіден келе жатқан, бұрыннан келе жатқан тарихи дәстүрінің бірі. Бұл мәдениеттілікті, адамгершілікті, сыпайылықты, бірін бірі сыйлауды, үлкенді сыйлауды көрсететін дәстүр. Оған мен бір мысал келтіріп айтайын. Менің әкемнің әкесі Қауыс. Менің фамилиям Қауысов. Ал енді біздің ауылда Қауыс деген бір кісі осы кейіндегені қайтыс болды. Ол Отан соғысына қаттыққан адам еді. Соны менің жасым ат теріс келетін, ат теріс келетін деп айтады. Сонда мен әжемнің баласымын ғой. Әжемнің қасында отырып айтам, әже, тәкем ат теріс дейді, Қауыс қой. Әжем айтады, ей, сен дұрыстап түсің. Ол Қауыс деген сөзді, ол келін, келін атасының атын атауға болмайды. Сондықтан осыны атын атау үшін ат терісі әдейі сонымен. Көрдіңіз бе? Сипатты, ілтипатты, мағыналы сөзбенін жауап берілді. Сонда ат терісі деген сыйласымды, ағайын туғандарды қайнағасын ат терісі деп атаған келіндері. Келіндері атасының, үлкен кісінің атын атамаған ғой. Талдықорған қаласынан барша әділбай. Өте тамаша атақ. Сіздің жауабыңызды қабылдадық. Бізге тілегіңіз үшін мың алғыс. Бағдарлама соңына дейін бізбен бірге болыңыз. Міндетті түрде жауапты бірге тыңдайтын боламыз. Құрметті көрермен, сіздерден студияға хабарласып, хат-хабар келем дегенше біз кезекті Жұлдыз Жорамал айдарына берейік.
Teris degenimiz kanday dastur. Osu tusta bizdiñ studiyamızga xabarlaşqan körömenimiz bar eken, baylanışqa qossaq. Assalamu aleykum. Wa aleykum assalam. Qalıñız qalay? Juma günkü tilegen dua tilekleriñiz qabıl bolsın. Elimiz aman, jurtımız tınış bolsın. Mına endi teris degen bul endi otbasılık karım-katnasta kazaktıñ ejelden kele jatqan dastur go endi. Bul köbinese jañağı ayeldirdiñ söylöw medeniyetinde orın alğan dastırdıñ bir türü bolup tabılat. Mısalı jañağı esimi jok, janama esimi jok azamattarga ol ülken bolsun, jañağı kişi bolsun soğan söylögende el adam jañağı adebi boyunça onun atın atamay at teris dep jañağı tergeytin bolgon go. Bul anıkta men tiркеске болсунча аты терис бала, атайдын аты терис тамыры, аты терис көрүшү деген сыяктуу мазмунда жанагы аты терис әжелер, аталар деген жолдор менен билдирген го. Бул эми курмет көрсөтүүдүн бир тасылы го. Энди мисалы аты тергөө жана кайнага, бие кайнага, бай атам, бие атам, жалкы бала деген сыяктуу сондай жанаматтар жок адамдарга ошо ат терис дастурун колдонгон айылдар мине сону жана ат терис деп атайбыз. Өтө тамаша. Ага, кай өңүрдөн болдуңуз? Жаркент калаасынан турактуу көрөрмөндөрүбүз Бекмухамет агаларыңыз го. Ай тамаша. Ага, энди калай ойлойсуз, бул дастур азырда канчалыкты сакталган? Бул дастур энди мен өзүм эстиген жокмун али күнгө дейин. Анандай жанагы алгы ат тергөө деген коюп жаткан шашбаулум, күлүм көзүм, сыргалым, ага жем, жана тентегим деген сыяктуу мырза кайнатам, кайнагам деген сыяктуулардын жанагы не бир сондай жанаматтарды кояды го энди жеңгелери сыйластык иретинде осулар бар энди ана ат терис дегенди энди эстимеппин бул эсимде калганын айтып отурум да. Өтө тамаша. Ага, жообуңузду кабылдадык. Бағдарлама соңуна дейін бизбен бирге болуңуз. Міндетті түрде күн сабалының жообун бирге тыңдайтын боламыз. Құрметті көрермен, қонақжай студиямызға келіп жайғасқан мейманыңыз бар. Таныса отырайық. Қазақстан күресінің чемпионы, ел чемпионаттарының жүлдегері, Астана қаласындағы өткен әлем чемпионының қола жүлдегері Қадыр Молда. Қуан, қош келдіңіз. Қуан, көңілке қалай? Көңілке жақсы. Керемет. Таң мен таласа тұрып біздің бағдарламаға келгенің үшін өз алғысымызды білдіреміз. Енді Қуан, жаңада айтып жатырмыз, спортшы деп. Жалпы спортшылар үшін таңертең тұру қаншалықты қиын? Тренировка көп барғандықтан қатты қиын емес. Таңертең алтыда тұрып, бет алтырып, тренировка тұрған сияқты тұрасың барлығында. Үйреншікті жағдай дейсің? Үйреншікті жағдай. Қуан, спортпен айналысқаныңа қанша жыл, қанша жастан бастап айналыса бастадың? 2016 жылы 4-ші сынып оқып жүргенде бір досым күреске алып барған болатын осы сал. Содан қазіргі жылға дейін 7 жыл болды қатысып келе жатқаным. Сол досыңыз себепші болды ма осы күреске келіп? Иә. Досыңның есімі құпия болмаса, өз алғысыңды білдіре кет. Ербол деген досыма көп рахмет айтамын. Мен осылай үйде жатқан кезімде күреске әкеп, осылай мен жетістікке жетуіме бір себепші болған. Осы күрес несімен қызықтырды сені? Мен күрес мен ең басында Елдос Сметов дейтін дзюдодан әлем чемпионы бар. Сол кісінің инстаграмынан вайндарын көріп, соның арқасынан приемдарын жасағым келіп күреске қызық келгенмін сол кезде. Өте тамаша, Қуан, сөзің аузыңда. Біз сұхбатты міндетті түрде жалғастырамыз. Енді осы тұста біздің студиямызға хабарласқан құрметті көрерменіміз бар екен. Байланысқа қосылсақ. Ассалаумағалейкум, алашорда, қайырлы таң, таң жарық бағдарламасының интерактив жүргізушілері, жиырма елдарға мойынқұмнан бұзаланың Бекмұрат. Қалдарыңызға жақсы ма? Уағалейкум ассалам. Жақсы атай, өздеріңіз қалайсыздар? Жақсы бәрі қойдығыдай. Жұма күнгі ниеттеріңіз қабыл болсын. Мынау келіп отырған спортшылардың жеңістері көп болсын. Жақсы тілек айтамын. Енді олар енді Қазақстан барысы деген бар, Еуропа, Азия барысы дегендер жүріп жатыр. Оның бәрін жақсы білеміз ғой. Енді сондай спортшылардың бәрекелі, мына жігіттерімізге барлығы сәттілік, жеңісті күндерде жолығайық деген бір жақсы сөздер қалған. Иә, ай тамаша. Командаторларымыз былай айтқанда жеңісті күндерден жақсы нәтиже шығарып, жақсы үлкен жеңістіктерге алтын, қола, күміс медальдарға ие болуына тілектеспін мен енді. Ал енді мынау ат терісі дегенде елдің бәрі жақсы біледі ғой енді. Әсіресе алдында шығып кеткен кісілердің бәрі жақсы айтып жатыр енді. Бұл енді қазақтың бұрыннан келе жатқан
жас адамның сыпайлығына қоясын жанаматтарды осылай атаған. Бұл енді әлеуметтің негізі жас үлкенді қадірлеу, жастарды кішіпейілділікке тәрбиелеуден шыққан әңгіме. Мысалы үлкенді аға дейміз, әпке дейміз, тәте дейміз, інілерді іне деп атаймыз. Сөнгенше үлкен кісілерді мұхтар аға, абай аға деп марапаттап жатамыз. Сондай сөздерден шыққан әңгіме ғой енді. Мысалы Бекбұратты мен Беке дейді, Бәке дейді біреулер, сонда сондай аттар бар еді. Сондай жаңағы ата-анасының еркелетіп қойған аттары болады, жеңгелерінің қоятын аттары болады. Мысалы мені ауылдық жерлерде Текен дейді, ол әке шешемнің өзінің қойған аты. Соны ауылдық жерде мен Текен болып өте аламын. Ал мен қызмет бабында Бекбұратпын, сөнгейін жеңгелер мені сары жігіт деп атап кеткен. Ауылдағы жеңгелерім сары жігіт деп атайды. Міне осындай сөздерден шыққан ғой барлығы. Өте тамаша ата, байланыста бізбен бірге болыңыз, байланыста болыңыз. Бағдарлама соңында міндетті түрде жауабын айтамыз. Күніңізге сәттілік тілей отырып, бізбен бірге болуыңызды сұраймыз. Біз енді Қуан атты азаматымызбен сұхбатымызды әрмен қарай жалғастырсақ, жаңада айттың, досымның арқасында осы спортқа келіп жатырмын деп, күресте өзіңнің қызығатын белгілі бір тұстары бар. Дұрыс қой. Үйдегілер қарсы болмады ма бұл спортпен айналысуға? Үйдегілерден қолдау болды ма анаңнан, әкеңнен? Мен ең басында сол күреске барым деген кезде әкем үйде жатпай дұрыс болды, осылай барып әкем қатты пай дегендей сенген жоқ деймін, қатты нетеді, мен орта жолға тастап кетеді деп. Бірақ мен ең бірінші жарысымнан екінші орын алған кезде қалаға әкем қуанып, содан кейін бірақ мені қызығушылығымнан бастап барлық жарыстарға өзі апарып жүрді ары қарай. Сенің өзіңде де сол екінші орын алған соң бір қызығушылық одан әрі артты, дұрыс қой? Өзіңде де мотивация пайда болды. Енді қазірде мотивация деп жатырмыз ғой, орыс тілінен енген сөз. Сол бір екінші орын алғаннан кейін сенің құлшынысың қалай болды спорт қолдан әрі? Сол екінші орын алғаннан кейін мен ағай көп деген республикалық турнир, қалалық турнир, облыстық турнир барлығына апарып, содан кейін сол ағайымның арқасында Қылжабаев Ринат, сол кісінің арқасында күреске жылайым одан сайын артып отты. Өте тамаша. Енді Қуан жаңа айтып жатсың, әртүрлі жарыстарға бардық деп, әртүрлі жүлделі орындарың бар, әйтсе де енді көрерменнің көзі осы біздің дәл жемістің жанында тұрған 3-1-дей сенің жүлделі орынға ие болған медальдарыңа түскен болар. Көрсете кетейік. Өзің таныстыра кетсең. Мынаны қай Астана қаласында әлем чемпионатында осы қыста барып келдің? Иә, осы қыста. Қиын болмады ма ол жарыста? Қарсыластарың мықты болған шығар? Мықты болды. Ең қиын сол грузин палуаны болды, завтра көп. Сол палуанмен біраз. Мына екі медальдің бір-біріне ұқсастығы бар екен. Бұл жарыстар бірдей жарыс па, әлде екеуінің орны екеуі екі түрлі? Бірдей жарыс, екеуі чемпионат Қазақстан. Біреу 2021 жылғы, біреу 2022 жылғы. Осы алтынды алғанның арқасында мирға путевка алдым. Өте тамаша. Енді Қуан, алдағы жоспарларыңмен бөлісе кетсең, қазір белгілі бір жарысқа дайындық болып жатыр ма? Иә, ертең Алакөлге сборға кетеміз 5 күнге. Одан кейін 17 күні Павлодарға республикалық фестивальға неге барамыз жарысқа. Дайындық қалай? Дайындық жақсы. Спортшы болғаннан кейін андай өзінің күн тәртібі болады, режимі болады деген сияқты. Айта кетсеңіз. Сборда былай болады. Таңертең тұрып Ерлан ағай аппаратор біз Иманғалиев. Таңертең тұрып, таңғы 6-та жүгіреміз. 6-та жүгірдім, сағат 7-ге дейін разминг, 8-де завтрак, одан кейін 9-ға дейін отдых, ары қарай көлге барасың, кешке қарай футбол или учкомеға кемана. Тамаққа да мән бересіздер ме? Мысалы, нақты осындай тамақтар ішу керек деп. Салмақ қолайтын балалар болса ұстап жүрген. Соларға көбінесе суп тамақтар беріледі, сұйық тамақтар. Қиын емес па? Әрқалайға әр адам денсаулығына байланысты ғой енді. Өте тамаша, енді салмақ қуалау деп жатырмыз. Осы тұста сенің де басыңда осындай жағдайлар болды ма? Белгілі бір салмақ жетпей қалып, болмаса салмақ артылып? Иә, осы әлем чемпионатына мен артылып 5 килограмм құлап барған болатынмын. Сол кезде ең қатты қиналған кезім болған. 5 килограмм тастадың деймін? Иә. Қанша уақытта тастадың? Бір апта ішінде ғой сол. Әлі сол сборныйдың тренерлері барлығы сұйық тамақ беріп, сонымен учкоме барлығынан көмектесіп, сол кісілердің арқасында. 5 келі тастап жатсың, оңай емес. Осы 5 келі тастағаннан кейін белгілі бір өзгерістер болды ма? Өзің күш қуатың кеміп, болмаса орысша айтқанда энергияң
Әлсіреп ондай болған жоқ? Жоқ, қатты болған жоқ. Себебі біз сразу зерешвания деген ағайлар бізге витамин барлығын алып беріп, біз қалай жатып тұрмыз, барлығын қамтамасыз етті өздері. Тамағымызды барлығын грамм-граммен беріп, біздің шығуымызға дейін барлығын дайындап берді, кимоноңызға дейін. Салмақ қосқан оңай ма, или тастаған оңай ма? Қосқан оңай ба. Қосқан оңай ба. Тастау қиын. Тастау қиын. Себебі түспейді ғой жиналған еттен, сол бөліну өте қиындау болады. Өте тамаша. Енді қуан айтып жатырмыз, алда әртүрлі жарыстар бар деп, жалпы осы күрестен нақты жарыс қай мезгілде көп болады? Жаз мезгілі, көктем? Енді ол адам еще күресті неге қарайды? Адам жасына. 21 жас, юнош, младший юнош деп бөлінеді. Ол енді көбінесе мен міне осы жылы ғана ересектер арасында Павлодар қаласында бірінші рет күресем. Ол міне осы жаз айларына таман болады барлығына көбінесе. Көбіне жаз айларында. Белгілі бір уақытта демалыс бола ма сендерде? Күз мезгілі болмаса қыста? Иә, осы жаз айын демалыс болады. Сабақ біте салысымен 10 күн тренировка. Одан кейін шілде айында полностью отық. Осы тамыз айында, тамыз айының бірінен бастап кәдімгі ежедневный тренировкалар басталды. Өте тамаша. Енді Қуан саған қоятын сұрағымыз жаңағы сендер жарыс болмастан бұрын 2 сағат бұрын өлшенесіңдер ғой, дұрыс па? Жоқ әлде бір күн бұрын өлшенесіңдер. Сол кездерде бір қиындық болмай ма? Салмақ өлшеу барысында. Салмағың артық болып кетеді. Жоқ, оның алдын ала барлығымыз, тренерларымыз қадағалайды. Артық салмақ болса, бір апта бұрын ерте айтасың, ары қарай қуалатып, сонымен дайындап барасың. Ал егер артық салмақ болса, жарысқа қатыспайсың. Өте тамаша. Енді күреске дос баламның арқасында келдім деп жатсың, досыңның ықпалы зор. Оғанға дейін өзіңнің ойыңда бір күреске барғым келеді деген ой болып па еді? Жоқ, мен оғанға дейін жетісу футбольный клубта 3 ай тренировка жасағам. Сол жаққа мені әкем берген. Одан футболдан түк шықпағандықтан өз еркіммен шығып, содан кейін Ербол деген досым шақырды ғой мені күреске. Өте тамаша. Күрестен өз орныңды таптың. Қазір де Аллаға шүкір әртүрлі жүлделі орындарың бар. Енді күрестен бөлек өзіңнің жаңа футбол дедің, тағы да басқа бір спорттарға қызығушылығың бар ма? Футболға өте қатты қызығам. Футболды мектептегі баламен аптасына 2-3 рет ойнаймыз поляда. Футбол тағы не деген? Бұл да аса қатты қызығатын жоқ. Футбол мен күрес қой. Футбол және де күрес. Өте тамаша. Енді Қуан, жаттығу барысында өзіңнен жоғары салмақтағылармен жаттықтың ба? Ол сендерге белгілі бір өзінің қиындықтарын тудырмай ма? Болмаса денсаулыққа зиянын? Өте қатты ауырмен тренировка жасамайсың. Өзіңнен ары кетсе 10 килограмм ары жасайсың. Ол наоборот керісінше плюс. Сен өйткені өзің салмақтарыңды жеңіл көтеретін боласың, аналармен тренировка жасайтын боласың. Өйткені сенің ауыр адамдар, сен өзі соған қарай бейімделе бастайсың, салмағына қанша күш салу керек. Сол кезде өзің салмағындағы балаларды өте жеңіл көтере аласың. Өте тамаша. Қуан, енді көбіне ұзын құлақтан естіп жатамыз, күресте бойың өспей қалады, өзінің зияндығы бар дейді. Сен бұған келісесің бе? Жоқ. Ол неге байланысты? Күрестен нелер болады, конечно, ауыр качковый дендер болады. Сол кезде если созылмасаң, бойың өспейді, себебі омыртқаны отырғыза береді да темір. Ал тренировкадан кейін барып турникқа или ағай бізді шпагатқа отыратын болсаң, бойың өседі, наоборот, керісінше. Өте жақсы. Енді Қуан, спорт әлемінен бөлек өзіңнің тағы қандай қызығушылықтарың бар? Қандай хоббиің бар? Сурет салу болмаса бір өнер саласында өзіңнің? Жоқ, ондай өнер саласында жоқ қатты. Былай мектепте математикадан турнирларға барып тұрамын, олимпиадаға. Математикадан? Сенікі тіпті керемет екен. Кейбіреу спортты қолға алса, сабағы нашарлап кетеді, сабақты қолға алса, тренировкасы нашарлап кетеді, әйтсе де екеуін қатар алып жүрсің. Енді жақында күз басталады, қайтадан оқу жылы. Қиындық туындамын. Қай сыныпқа көштің? Мен бірінші курс студенті болдым, кеше ғана универге заявка беріп. Бұйыртса студенттік өмір бастадың. Енді Қуан, жалпы осы күрес спортында көбісі құлағын сындырып жатады. Күрестің бұған қаншалықты әсері бар? Жоқ әлде бұл өзіндік стилі сондай ма күресшілердің? Білмеймін, көбінесе әдейі сындырады ғой. Бар етсе екен белгілі болып жатады.
Demek maktanış koy. Bilmiyorum. Kevirlerinde şimdi sınıf edip küresi atkın kezinde kulaktan bir özün neler boladı o şemişekleri sol jaqqa tek bitkin kezde sınadı. A kevirleri adil sınırı da. Ya şimdi bizden de estuğumuşşe jañağı kulaktan kevirin sınırı kattı olup sonunda öz ziyandığın tekizip jatat al kevirin jumsak olup boğan küresinin eşkanday əsere bolmaydı tırs koy. Jo, əsere bolmaydı. Öte tamaşa. Sportta kimde ülgü tutas? Sol en ülgü tutadım sol Yıldız Smedov. Olimpiyadan kümüş jildegeri. Sol kisinin Instagram'dan vayndarını görüp, sol kisiye qarap qızıqıp, әтістерін жасауға тырысасың, турнир қысайын. Сол кісіге Қазақстан бойынша мен ойымша үлгі тұтатын. Барлық. Сол кісі сияқты болғың келеді ғой? Е. Сол кісі сияқты енді дзюдодан да өзім әлем чемпионатына үміттеніп отырмын. Өте тамаша. Енді өзіміздің қазақ спортшыларынан бөлек әлемдік деңгейде үлгі тұтатын спортшыларың бар ма? Әлемдік деңгейде Руичи Нагаяма дейтін спортшы бар, японец. Сол менің ойымша өзінің салмағындағы ең мықты. Елдос Метовпен бір салмақта күреседі. Сол менің ойымша ең мықты спортсмен данный момент өз салмағында. Сен қалай ойлайсың? Жаңағы өзің айтқан япондық спортшы мен біздің қазақстандық спортшының арасында бәсекелестік туса кім жеңеді? Сметов жеңеді ғой, Елдос Сметов. Өзіміздің спортшыларға сенесің. Ай тамаша. Енді осы спортшылардың белгілі бір әдісін өзіңе меншіктеп алдың ба? Солардың әдісін қолданып, қазірде менің фишкам айналып кетті дейді ғой, көбісі жаңа менің әдісім деп өзіндік стилін қалыптастырады. Сенде бар ма сондай әдіс? Е, мен Елдос Местің передний дейтін әдісі бар. Сол әдісті мен ағайым кішкентай кезден барған кезде залда әр ағай біледі ғой, қай бала қай біреуін біледі. Сол кезде ағай кішкентай кезінен болса передний әдісін қойған. Такато дейтін бір японец спортшы, соның зацептері өте мықты бүкіл әлем бойынша. И сол екі зацепті қойып берген. Ағай үйретеді, типа передний шықпаса мынаған кіресің, мынау шықпаса басқа әдіске кіресің. Әр спортшының өзінің әдіс тәсілдері болады дейсіз ғой. Өте жақсы. Енді Қуан, сен өзіңе жақсы спортшыларды үлгі тұтып жүрсің. Енді осы жолыңнан тайма, саған тілейтініміз биік белестерді бағындар. Еліміздің енді соның ішінде Жетісудан осындай спортшы шықты деп біз де мақтана жатайық. Жаңа әдіс тәсілдер деп жатсың, енді осы біздің студиямызда сол бір өзіңнің сүйікті әдістерін көрсете аласың ба? Иә, көрсетем. Жерге құлатудан бөлек бірақ. Ал біз байқап көрсек, Гүзел? Иә. Кімге көрсетейін? Осылай ауа тұрып көрсете берейін бе? Маған да көрсетсең болады. Ага, қараңыз, сол былай. Мына желкеден либо кимодан ұстайсыз. Мына учкомен дейді, осыны аласыз да аяқты былай қоясыз. Дәл осылай, дұрыс па? Бізде қайталап көрейік. Мына оны қойсы. Оны қой. Иә, былай ұстайсыз да мына аяқты мына аяққа келесі артыңызға. Мынаны? Мына аяқты артыңызға келесі. Мына аяқты артыңызға. Иә, мынаның алдына. Иә, осылай. Осылай ғой. Пайдесін аяғыңыз мына аяқта тұру керек. А, сіз жамбас кіріп кетіп жатырсыз да? Мен өзім кіріп кетіп жатырмын. Алдыға мына аяқты қоясыз. Вот мына аяқты созасыз аяққа. Ары қарай созасыз, дұрыс қой. Иә, осылай корпусыңыздан барып кетесіз ғой. Тағы қандай сүйікті әдістерің бар өзің жиі қолданатын? Ол әдіс енді мына жақта кимейді, кимоно керек ондай әдіс. Ол үшін құлау керек па? Құлау керек ол. Өте тамаша. Қыздарға қандай әдіс бар деп айтсаң иә? Осы тұрғыда енді қыздарға өзіндік қорғаныс әдістері бар ма? Иә. Қыздарға оны енді әр қыздың несіне қарай ғой, потенциалына. Потенциал. Иә, мықты қыздар көп өте күресіп жатқан, дзюдода да, джиу-джитсуда да біразын көрдім. Мықты өздерін қорғай алатындай любой ер жігітке не бере алады ғой. Қыздармен күрескен кезіңіз болды ма? Жаттыққан, жеңілдіңіз бе или жеңдіңіз бе? Иә, Алматы облысының сборы болады жыл сайын. Сол кезде Қазақстан Республикасы бар кезде қыздар да болады, сол қыздармен тренировка жасаймыз. Жоқ, енді жеңілгенде жеңілмейсің, бірақ енді қадаласың ғой отработка кезінде. Сондай кезінде күресесің. Меніңше ол әдейі жасайтын әдіс тәсіл секілді, жігіттер намыстансын деп, дұрыс қой? Иә. Қыздармен әдейі жерде ағай әдейі қояды, тренировка жүрмей қалған кезде қыздармен әдейі қояды. Что енді ол мен былай жасамаса қызбен жасайтын шығар деген сияқты. Енді Қуан, өзіңмен бірге жаңағы спортқа қатар барып, кейіннен спорттан кетіп қалған әріптестерің болмаса достарың бар ма? Жоқ, бірге келе жатырмыз барлығымыз әлі де. Жаңағы айтқан досың әлі күнге дейін спортта ғой? Ол енді спортта дегенде қатты шықпайды, бірақ келіп тұрады тренеру. Арасында келіп тұрады. Ода кәсіби қызығушылық жоқ, тек өз үшін. Иә, өз үшін ғой. Өте жақсы. Спорт деп сабақ үлгерім нашарлап кеткен жоқ па? Ол жағынан қалай? Жоқ, сабақ үлгерім нашарлаған жоқ. Осы жыл
барлығын бесіп. Студентпін деді ғой, осы жылдан бастап студентсің, иә? Барлығын бесіп аяқтап, мемлекеттік грант иегері болдым. Сол енді өзім қалаған универге түсіп. Қай мамандыққа түстің? Связист. Коммуникация, радиоэлектроника связи. Болашақта сол мамандық бойынша жұмыс жасау ойыңда бар ма? Спорт жағы ма? Мен военный связист болсам ба деймін. Военныйларды білесіз, әр жаққа неге? Спортсмендерді әр жаққа бөліп сайды. Что типа спортпен күресуге болады деген сияқты. Мен сол спорт жағын военным екеуін бірге алып жүрсем. Өте тамаша. Қуан осы тұрғыда математик екен бірден көрінді. Себебі екі бірдей мамандықты бір-біріне ұштастырып, екеуін бірдей қосып, бір мамандық иесін шығарып жатыр. Өте тамаша. Енді болашақта армандаған армандарыңа жет, Қуан. Енді студенттік өмірдің өзіндік қиындықтары бар, ол баршамызға белгілі. Жаңағы сабағың бар, жаттығуың бар. Әйтсе де енді біздің мұғалімдер саған спортшы болғандықтан біраз жеңілдіктер жасайды деп ойлаймын. Мен шынында мектепте сондай жеңілдіктер болды ма? Иә. Себебі мен екі айла біз бұрын кетіп қалатынмын, сол кезде апайлар БЖБ, ТЖБ дейтін болатын. Тура соған қарама-қарсы келгенде апайлар кішкене болсын көмек беретін. Себебі көп тақырыптан қалып қалатынсың. Көп тақырыпты өлмегендіктен кейбір кластастарыңнан сұрайсың. Солай тапсырып шығуға болады. Өте жақсы. Енді бұл тұрғыда мұғалімдердің олай да көмектескені өте дұрыс деп ойлаймын. Себебі Қуан біздің еліміздің, жеріміздің атағын шығарып жүрген нағыз спортшы. Енді Қуан біздің студиямызға келгенің үшін өзіміздің алғысымыздың шексіз екенін білдіреміз. Күнің сәтті өтсін, биік белестерді бағындыр. Осы тұрғыда енді студияны пайдаланып өзіңнің досыңа алғысыңды және де Жетісу жұртшылығына өз тілегіңді білдірсең. Біріншіден сіздерге рахмет осылай шақырып отқандарыңызға. Көп-көп рахмет Ербол деген досыма айтамын. Мен осылай күреске итермелеп осы мен үйімден алып шыққан. Өзімнің тренерім Құлжабаев Ринатқа көп-көп рахмет айтамын. Мен осылай кішкентай кезімнен тастамай мен до конца осындай дәрежеге апарғаныма. И Иманғалиев Ерлан тренеріме өте көп рахмет айтамын. Мен осылай тоже қазір жарыстарға апарып жүр. Сол осы кісілер көп рахмет айтамын. И әкем мамама көп рахмет айтамын, что мен осылай да қолдап мен күресім жүрмей қалған кезде мен одан сайын жарысқа апарып сонымен мен сынып қалған кезімде де мен әкем мен мамам маған мотивация беріп мыналарды одан сайын күрескенемді арттырған үшін. Алға қойған мақсаттарыңды айтып кетсең. Енді алдыға сол студенттік өмірді бірінші курсты дұрыс аяқтап сол бірінші курстан бастап күресті қайтадан жалғастырып универдің атын универсиаданы ұтсам ба деген кішкентай кезден армандап келе жатқанмын сол универсиаданы ұтсам. Өте тамаша. Аңсаған армандарыңа жет. Өз алғысыңның шексіз екенін білдірдің. Енді тыңдап отырған ағайын болса, елдос Қуанның сіздерге деген алғысы шексіз. Біз де Қуанға сәттілік тілейміз. Биік белестерді бағындыр. Енді Қуан бізде осы апта жалпы күні кеше Абай атамыздың туған күні болды. 10 тамыз Абай Құнанбаев ұлы ақынның туған күні. Абай атамыздың шығармаларынан үзінді білесің бе? Мектеп кезінде жаттаған, арнауың бар ма өзің? Жоқ. Қатты өлі білмеймін. Мектеп кезде бірақ бізге Абайдың қара сөздерін жаттататын қателесіп. Есіңде бар ма қалғаны? Өлең шумақтары. Есіңде жоқ. Қуанға өз алғысымызды білдіреміз. Қонақжай студиямызға келіп, уақыт бөліп, таңмен таласа тұрып, бізге берген сұхбатың үшін көп алғысымызды білдіреміз. Енді қымбатты көрермен, күні кеше ұлы ақын Абай Құнанбаевтың туған күні болды. Жалпы шеберлік пен ғылыми зерделік арқылы көркемдік сана мен философиялық сананы ұштастыру нәтижесінде шыққан үлкен туынды. Ол әрине біздің Абай атамыздың қара сөздері. Жалпы саны 45 бөлек шығармадан тұратын қара сөздердің тақырыбы әр алуан. Тіпті бұл шығармалар орыс, қытай, француз және тағы басқа көптеген әлем тілдерінде аударылған. Кезек 44-ші қара сөзде.
Абай дара, абай дана қазақта, төзе білген сан қилы мың азапқа. Күні кеше күллі Аллаш үшін маңызды мереке болды. Атап айтсақ, 2020 жылы үкімет қаулысымен 10 тамыз Абай атамыздың күні деп жарияланған болатын. Ұлы ақын мерекесі апта басынан бері қазақ жерінде ғана емес, түркі мемлекеттерінде тойланып келеді. Түрлі шаралар өтіп, өлеңдер мен шығармалар орындалады. Сондай-ақ, мұндай шараның бірі өңірімізде орналасқан Абай орта мектеп гимназиясында жалғасын тапты. Толығырақ әріптесіміз Әділ Құттыбаевтың бейне материалынан тамашалаңыздар. Абай дана, абай дара қазақта. Дәл осындай атаумен Талдықорған қаласындағы Абай атындағы нөмірі 1 орта мектеп гимназиясында әдеби сазды кеш өтті. Кеш барысы Әлқиса күйімен сүйемелденіп жазылған ақын өлеңінің үзіндісінен басталды. Шара әдетінен жаңылмады. Әуел мектеп директоры мен қонақтар сөз сөйлеп, бізге тілектер айтылды. Абайдың орындарына өсиетін, тарихтың айналыңдар қарағына, білімнің ұлыққанды нешіп етін. Безендірілген көріністі ерек, анығын айтсақ шарақат сушылары бірыңғай Абай бейнесі бейнеленген киім киген, сондай оқу ғимаратының сыртында шағын кітап көрмесі қойылған. Бұл шарада біз өзіміздің дана да дара Абайымызды шығармашылығын дәріптеп, соған деген сый құрметімізді көрсетіп, біздің әлі де болса осы шығармалардан аларымызда, ойға түйерімізде, санамызда, тоқырымызда көп екендігін паш еткіміз келеді. Ең бастысы, біз бұл шығармаларды оқып қана қоймай, толық адам концепциясын іске асырудың жолдарының бастамасы ретінде қабылдап көрсеткіміз келіп тұр. Әрине, Абай атамызға арналған бұл шығармашылық кештер ол күнмен шектеліп қалмайды. Салтанатты кешке мектеп мұғалімдері, оқушылары атсалысты. Абай оқуларының жүлдегерлері арнауларын жолдаса, өзге өнерпаздар автор өлеңдерін оқыды. Өзгешелігі сол шығармалар тек қазақ тілінде емес, шет тілдерде де орындалды. Оныншы тамыз Абай күніне сәйкес жыл сайын дәстүрімізге айналып кеткен осындай іс-шарамыз өткізіп тұрамыз әрдайым үрдісінде. Талантты ақын оқушыларымызды Абай оқуына қатысып жүрген жүлдегер оқушыларымыздың қатысуымен жаңағы ұстаздарымыз өзінің белсенділігімен атсалысып осындай іс-шарамыздың басы қасында жоғары деңгейде өткізуге тырысып келе жатырмыз. Енді Абайдың оқушыларға біз насихаттайтынымыз мектебіміз Абай атында болғандықтан Абайдың ар, ұят, ғылым секілді адами қасиеттерді оқушылардың бойынан табылуына біз барынша мұғалім ретінде, ұстаз ретінде атсалысамыз. Жиылған көрермен тек жырмен сусындамады. Абайдың композиторлық қырымен де танысты. Осылайша кеш жоғары деңгейде өтті. Әділ Құттыбаев, Абзал Нүсіп, Таң жарық панорамасы. Қымбатты көрермен, бүгінгі күн сауалымыз аты теріс дегеніміз қандай дәстүр? Күн сауалының жауабын білсеңіздер, біздің байланыс нөміріміз 4017-57 және қала коды 8-72-82. Бізге хабарласып, хат жолдауларыңызды сұраймыз. Хабарласу мүмкін болмай жатқан жағдайда төменде көрсетілген WhatsApp, Instagram желісі арқылы хат жолдауларыңызға болады. Дамир, сен жайдарман ойындарын ойнап бедің кезінде? Мектеп жасында ойнаған болатынмын, кейіннен қатты қызықтым деп айта алмаймын, тек арасында YouTube желісі арқылы тамашалап тұрам. Гүзел, сен менен бұл жайлы тегіннен тегін сұрады деп ойламаймын, себебі этносаралық татулық, татулы мемлекеттің тірегі атты Алматы облысында алғаш рет жайдарман ойындары өткен болатын. Шара еліміздің облыс қалаларында 10-ға тарта команда қатысты. Толығырақ бірге сюжеттен көрейік. Жайдарман әзіл кештері Алматы облысы әкімінің кубогын сарапқа салды. Додаға республиканың түкпір-түкпірінен келген 9 команда қатысты. Қатарында Шығыс Қазақстанның намысын қорғап келген Gold командасы бар. Әзіл кештер сахна төрінде қызу дайындық түрін көрсетті. Әзіл әлемінде жүргендеріне 10 жылдан асқан. Деп кезінен бастап ойнап жатырмыз. Сол бір команда, бір құрам. Әлі күнге дейін сол адамдар ойнап, қанша жылдық еңбек. Енді
өсіп қалдық қой негізі қазір, бірақ КВН-ге деген махаббат өшпейді. Бүгінгі ойынға біз өте қатты дайындалдық. Және қазылар алқасын ұнады деген ойдамын. Мысалы, біз бүгін келіп жаңа халыққа үндеу айттық өз атымыздан. Себебі бізде Өскеменде Ридер қаласы бар. Ол Ридер деген немістің аты да. Ал негізі сол қалада біздің Қонаев атамыз жұмыс істеп бастаған екен. Біраз жылдары сол жақта жұмыс атқарған. Соны ұсынып жатырмыз, айтып жатырмыз. Қонаев қауыстырса, мысалы, керемет болады. Әзір кештер этносаралық татулық қуатты мемлекеттің тірегі тақырыбы төңірегінде мәселе қозғап, тұрғындарға көтеріңкі көңілге сыйлады. Қоғамда көрініс тапқан оқиғалар мен түйткілді мәселелерді астарлы әзіл қалжыңмен жеткізуге тырысқан командалар жоғарғы деңгейдегі дайындықтарын көрсетті. Оларды тамашалауға халық көп жиылды. Орталық алаңда ене шаншар орын болмады. Айта кетерлігі, шара Алматы облыстық тілдерді дамыту жөнінде басқармасының ұйытқы болуымен өткізілді. Деңгей өте жоғары болды. Қалап жастан дейді ғой, мінекі көрдіңіздер, жас командалар қатысты. Осылар өздерінің әзілдерінде этносаралық татулық мәселесін қозғады. Біздің қазақ тілі, мемлекеттік тіліміздің мәртебесінің мәселелерін өте өткір қозғап, сондай бір жаңадай әзілмен өте әдемі, сауатты үйлестіре білді деп ойлаймын. Ең бастысы біздің мемлекеттік тіліміздің мәртебесін арттыру мақсатында және де халықтар арасында ынтымақтастық пен бірлікті қалыптастыруға, арттыру мақсатында ұйымдастырылып отыр. Қазақша болатқанын аз болып жатырмын сол. Қазіргі жастарды көріп жатырмыз, енді қалай өткізіп жатыр екен, жақсы, ұнап жатыр. Семьяммен келгем. Әсіресе күн жылыда, жазды күндерде көп концерттер болған жақсы ғой. Жас қорытындысына сәйкес жүлделі бірінші орынға Түркістан қаласынан келген Созақбай командасы лайық деп танылды. Оларға ұйымдастырушылар тарапынан 500 мың теңгенің сертификаты берілді. Бүгінгі Алматы облысында ұйымдастырылған Алматы облысының жайдарманарлық ойындарының чемпионы болдық. Бірінші жыл, бірінші кубок, эмоция өте шынында айтсақ толық тұрмыз. Көптен-көп рахмет ұйымдастырушылар арқасына. Чемпиондар лигасы барлық Қазақстан аумағында өткен чемпиондар лигасының чемпионы болғанбыз. Және 2022 жылғы Student Life ойындарының чемпионымыз. Дәл қазір жайдарман Алматы ойындарында ойнап жүргенімізге 3 жыл болды. Жарыста жүлделі екінші орын алған командаға 300 мың, үшінші орынға жайғасқандарға 150 мың теңге табысталды. Мұнымен қоса барлық топтар алғыс хаттармен марапатталды. Аяулым Жүрсінқызы, Амина Құдайберген, Таң жарық бағдарламасы. ...2013 жылы елбасы жарлығымен елімізде мерейлі отбасы байқауы жарияланған болатын. Аталған конкурс Қазақстанда 2014 жылдан бері өткізіліп келеді. Мақсаты көне дәстүр тынысымен өнегелі өнерді жаңғырту, бала тәрбиесіндегі ата-ананың жауапкершілігін арттыру. Биылғы жобаға жалпы саны 20 отбасы өтінім берді. Соның ішінде жеңімпаз атанған Алакөл ауданының Қайрановтар әулеті республикалық деңгейде бақ сынауға жолдама алды. Сонымен өңірлік байқауда топ жарған жанұяның мерейлі отбасы атауына қандай құпиясы бар, тілшіміз біліп қайтты. Отбасының өнегесі отан өнегесі. Әулетте қазақы салт-дәстүр мен әдет ғұрып берік сақталған. Шаңырақтың үлкені Алтынхан Қайранова әжеміз бүгінде 6 ұл, 1 қызын тәрбиелеп, 20 немере, 31 шөбере сүйген. Алтын алқа иесі батыр анамыздың сөзінше бүгінге жету үшін біраз қиындықты еңсеріпті. Марқұм жолдасы Әбіл ханым Қайранов екеуі мал бағып шаруа қызметінде болған. Сондай-ақ еңбек ете жүріп өзінің ұл қыздарына да тәлім тәрбие беруге уақыт тапты. Алдына мақсат қоя білетін талапшыл жандар жанұясындағы ауызбірлік пен ұлттық құндылықты сақтаудың арқасында ғана осындай дәрежеге жеткеніне шүкіршілік қылады. Бірлікте болдық. Енді жақсы семья болып, сол малды сол өзіміздің береке бірлігімізбен, немізбен шыдап жүрдік. Әйтпесе мал баққан деген оңай емес. Кешке шейін қырда жүресің. Біреуіміз мал бағамыз, біреуіміз от жағып, тамақ жасап, бала шағаны асыраймыз. Атам көмектесетін. Құдайға тәуба. Енді айтып осы баласы бар ел бай дейді ғой енді. Қарапайым болмысымен ел үшін қызмет етіп, өңірдегі үлгілі отбасының ұйытқысы бола білген анамыз Алтынхан ұлт болашағын тәрбиелеуде зор үлес қосты. Нәтижесінде ұлдары мен қыз келіндері игілікті істердің алғы шебінен көрініп жүр.
87 жылы екінші келіні болып осы үйге келін болып түстім. Анамыздың арқасында үйрендік сірне жасауды, түрлі ас мәзірлерін жасауды үйрендік. Білмегеніміз көп болды әрине. Жайма-жайды да білмейтін біз. Самаварға шай қойды да білмейтін біз. Соның бәрін үйрендік. Анамызға мыңда бір рахметімізді айтамыз. Мерейлі анаға лайықты анамыз. Анамыз бізге үйретті осы үйде үлкен кісі. Оның кейін мен немерелеріме, немере келіндерге саудырам. Қасында қарап тұрып, солар сауады қолдар деген уақытта бір жаққа кетіп барғанда, ұлым екеуі келіндер өздері сауа береді бұны. Үйреніп алды. Ауылдың жағдайы осындай, міне бие сауамыз, сиыр сауамыз, сүт тартамыз. Сүтті ұйыған ынтымақ бірлігімен, тамаша тірлігімен талайға үлгі бола білген бұл әулет көпке өнеге. Бүгінде отбасының ұлғыздары әр саланың маманы атанған. Соның ішінде үлкен ұлға үлкен жүк. Қара шаңырақтың тіршілігімен Алтынхан ананың тұңғышы Сәкен Қайранов айналысады. Ол мал шаруашылығын тастамай, әкесінің ізін жалғауды жөн көрген. Кемен шешемнің тәрбиесін алып өстік бәріміз енді. Сол кейін енді мұна осы үкімет құлағаннан кейін, тарағаннан кейін мұна әкеміз қайтыс болды. Осы мал шаруашылығына қарап бәрімізді соған тәрбиеледі. Шешеміз қарады ғой бала шағаның бәріне. Сол кісінің арқасы енді өсті бәрімізді жеткізген енді кейіндіріп осындай жоқшылықты. Қазақ бір қозы туса бір түк жусан артық шығады деген. Көпке үлгі болар отбасының ендігі арманы балаларына тәлім тәрбие беріп, ұрпағын саналы қылып қалыптастыру. Айта кетейік, жеңімпаз отбасы алдағы уақытта Астана қаласында өтетін марапаттау рәсіміне қатысады. Әділ Құттыбаев, Жай Құрманбаев, Таң жарық бағдарламасы. Келіп кетіп жүріңдер, шам жақта ғой. Қымбатты көрермен, күн сауалын қайталай өтейік. Аты теріс немесе ат теріс дегеніміз қандай дәстүр? Сұрақтың жауабын білсеңіздер, бізге хабарласыңыздар. Байланыс нөмеріміз 40-17-57, ал қаламыздың коды 8-72-82. Осы ретте бізге хабарласқан көрерменіміз бар, байланысқа қоссақ. Аты теріс деген кезді. Қайырлы күн? Ат теріс деген болады, ат теріс деген. Ат теріс деген үлкен әттелердің атына. Ұқсас деген баланың, не болмаса бауырының асына күйеуге шықты, не болмаса соның әлісіне шықты, сонда ғана әкесімен баласының аты ұқсас болғандықтан, оны атай алмағандықтан, соны ат теріс деп атаған үлкен кісілер бұрынғы кездерде. Біздің үлкен әкеміздің шешелері марқұм, сол кісілер қолдан айтып отыратын. Ана ат терістің үйіне бару керек еді, сол кезде бір баланы кішкентай. Соны сұрайтын мен. Неліктен ол үлкен өзінің аты бар атын неге аталайды десе, үлкен аталардың көзінше балаларының артына соға болмайды, ондайға рұқсат жоқ. Сондықтан қайнаған болсын, қайным болсын, ол кісінің аты әкесіне аттас болғандықтан ат теріс деп қоямын. Сондықтан солай атаймын дейді ғой. Сондықтан оның бәрін айтып жатқандары дұрыс емес деп ойлаймын. Мен осыны дұрысқа кеттім. Өзіңізді таныстырып кетсеңіз? Өзім Достаева Ләтіпа, үлкен ауылының тұрақты мекен жайым, үлкен мен, Алматы облысына. Өте тамаша апа, жауабыңызды қабылдадық. Бағдарлама соңына дейін бізбен бірге болыңыз. Күніңізге сәттілік тілейміз. Қымбатты көрермен, күн сауалының жауабын жолдайтын да уақыт келді.
At teris немесе аты теріс. Дәстүрлі неке отбасылық қатынастарда қалыптасқан әйелдердің сөйлеу мәдениетінде орын алған тыйымның баламасы тұспал атауы. Жасы мен жол үлкен көзі тірі, тіптен дүниеден өтіп кеткен атапаларының аттарын атамай тұспалдап айтқан. Бүгін бізге хабарласқан көрермен өте көп, соның ішінде дұрыс әрі нақты жауап берген құрметті көрерменіміз Алматы облысы үлкен ауылының тұрғыны Ләтипа апамыз. Құрметті көрермен, бүгінгі эфиріміз өз мәресіне жетті. Біз сіздермен қоштаспаймыз, келесі кездескенше. Таңмен таласа оянып, таң жарық бағдарламасын тамашалаған көрермендерге алғыс білдіреміз. Ел аман жұрт тыныш болсын, әр шаңырақта Жетісу арнасы қосулы болсын.